Алматы қаласында Сағадат Нұрмағамбетов атындағы Құрлық әскерлері әскери институтының Али оқу-жаттығу орталығында көптен күткен Айбын 2024 халықаралық әскери патриоттық жастар жиыны бастау алды. Алғашқы халық қаһарманы һәм армия генералы, Кеңес одағының батыры Сағадат Нұрмағамбетовтің 100 жылдығына тұспа-тұс келген. Жылдар бойы өскелең ұрпақтың санасына қасиетті отанына қалтқысыз қызмет ету парызының маңызын сіңірген Айбын жиынының 10 жылдығы ерекше сипатқа ие. Данный военно-патриотический сбор является 10-м и посвященный столетию. Бұл 10-шы Айбын әскери патриоттық жиыны Кеңес одағының батыры халық қаһарманы тұңғыш қорғаныс министрі армия генералы Сағадат Нұрмағамбетовтің 100 жылдығына арналып ұйымдастырылды. Жарысқа 6 мемлекеттің қатысушылар шақыртылған. Командалардың жалпы саны 50. Мұнда Әзербайжан, Беларусь, Қазақстан, Ресей Федерациясы, Қырғызстан, Өзбекстаннан келген 750-ге жуық балалар мен жасөспірімдер өзара бақ сынайды. Әскери патриоттық жиынның басты мақсаты жас ұрпақтың арасында ұлтаралық келісім мен тұрақтылықты нығайта түсіріп, берік достық қарым-қатынас орнату және жастарды отансүйгіштікке тәрбиелеу болып табылады. 6 күнге созылатын сайыстың алғашқы күнінде өзге мемлекеттерден келген 6, жергілікті 44 команданың қатысушыларын таңертең жалпы ұйқыдан ояту шарасы және таңертеңгі физикалық жаттығулар өтті. Біз Қырғыз Республикасынан келдік, Қырғыз командасынан, Қырғыз ұлттық әскери лицейінен келдік. Жарыстардан Құдай қаласа егіліктер аласыз, бірінші орын алған деп келесіз. Башқа мемлекеттермен сөйлештік, достарымызбен таныштық, қазақстандықтармен таныштық, башқа балдармен. Қатысушылардың барлығына игілік қалайсыз, күш-қуат берсін, күштілер жеңсін. Мұнан соң қатысушылар үшін әскери техника мен атыс қаруының үлгілері көрсетілді. Және АК-74 қаруын толық емес бөлшектеу және құрастыру жарыстары өтіп, ары қарай командалар Айбын дарыны тақырыбындағы ақыл аламанында бақ сынады. Жарыс өте күшті өтіп жатыр. Бүгін бірінші күні. Біз көптеген достар таптық. Басқа команданың қыздарымен де сөйлесіп, жақсы дос болып алдық. Ал басқа командаға сәттілік, бізге жеңіс тілеймін.